Адам қай нәрсені де тіпті сәтсіздік пен ауруды да мінезінен табады. Ендеше мінез-құлықты дұрыстау, жатқылықтардан еріну жайлы мына жайларды біле жүріңіз. Қызғаныш ол барлық жамандықтың негізі. Ата тегі қызғану күнде адамға ажал шақырады. Қызғаншақ адамға ешкім де жоламайды. Ал дос, жолдас, тілектестердің көп болсын десеңіз, орынсыз қызғаншақтан салынба. Көре алмаушылықтан құтыл. Өкпе, ашу, ыза, не болса соған себепсіз өкпелеу, ашулану, ызалану адамгершілікке жатпайды. Ендеше пейіл мен көңілдің кем болғанын қадағалаңыз. Үрей, қорқыныш, сенімсіздік. Адам жанын үрей қорқыныш билесе, өзіне деген сенімсіздік пайда болады. Өзгелердің сөзіне, ісіне күдікпен қараса, жалғыздыққа тап болады. Ал ондай мінезден ертерек құтылмасаң, жақсылық көре алмайсың. Мейірімділік, қатыгездік. Адамдардың бойындағы асыл қасиеттерінің бірі мейірімділік. Жақын адамдарға көмектесу, жанашыр болу парыз. Адамдар бір-біріне ғана емес, қоршаған ортасына, барлық тіршілік иелеріне, жан-жануарларға, өсімдіктерге де қатыгездік жасамауға, оған мейіріммен қарауға тиіс. Сарандық, дүниеқоңыздық, пайдагүнемдік, жомарт, жолы болғыш, саран, сары уайымшыл жандар. Тірі кезінде адамның көзі дүниеге тоймайды. Екі көзіне құм құйылғандарға ғана қабірлік жерінен басқа еш нәрсенің қажеті жоқ. Ешкімді дүние мүлкін о дүниеге өзімен бірге алып кетпейді. Ендеше саран, дүние қоныс болудан сақтанған абзал. Мақсатсыздық, бұзықтық, әлімжеттік. Қиындығы да, қуаныш қызығы да мол мына жарық дүние қамшының сабындай қып-қысқа. Өмір көшінің қозғалысы жылдам. Сол себепті әрбір саналы азамат өзінің өмірін мәнді де мазмұнды өткізіп, соңына жарқын із, ұрпақ, жақсы сөз қалдырып кетуге, бір-бірін бұл өмірде өздеріне қонақ екенін түсініп, сыйласуға тиіс. Байқап тұрсаңыз, адамды сәтсіздігі шынында біз айтып кеткен жайсыз мінезбен тар түсінік түсіреді екен. Ал олардың шырғалаңнан шығу қиын. Олай болса, бұл кеңестерді бұл видеоны сақтап қойыңыз, лайк басып қойыңыз, әрқашан қарап жүріңіз. Видеоның астында біздің интернет дүкеніміз бар. Қолжетімді баға, сапалы заттар сатып алуға болады. Тауарлар 2-3 күнде келеді.